Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біз обложкада көріп отырғандарыңыздай көршіміздің үйіне кіріп, көршінің қызын ұрлап кететін боламыз, иә. Көршімізге бір пранк ұстағымыз келіп тұр солай. Ары қарай қалай болады, қандай қызықтар болады, бізбен бірге видеоның соңына дейін қараңыздар. Өте қызықты болады, иә. Қызық. Иә. Лайк басыңыздар. Лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Давай, кеттік. Мен әдемі. Жүр, әдемі. Жылап қалмасам. Соны айтса, үйде Адия қалмаймын, қалмаймын деп бізбен бірге шығып алды. Енді осымен не қыламыз, амалдаймыз. Ақбота, жүр тез. Қазір Ақбота көріп келді. Олар сыртта ойнап жатыр деді, иә. Сөйтіп осы сәтті пайдаланып, давай ұрлап кетеміз дедік та. Жүр, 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 Ақбота, кеттік, жүр. Сыртта ойнап жатқан сәтін пайдаланып алып кету керек болып тұр ғой. Мына жерде біраз тұру керек болып тұр. Жүр. Қызық болады. Иә, қызық болады. Давай, міне, үйіне келдік. Тоқта, Ақбота, өзім көрем. Тоқта, тоқта, не істеп жатыр, өзім көрем. Түш, мына жерде тұр, қазір ұсталып қаламыз бекерге. Так, так, мына жақта не істеп жүр? Ойнап жүр. Үйге кіріп кетті. Неғып кіріп кетті үйге? Мына бір нәрсеге жұмсады ау деймін кішкентай, иә. Әй, кел, Фоти, бері кел, бері кел. Сені біз алып кетеміз да үйге, сен бізбен бірге жүресің да. Одан кейін Дария мен Фотиге күшті пранк жасаймыз, сені ұрлап кетті деп. Бақыма, жүр, кеттік біздің үйге. Давай, осы жерде көрейік бірінші. Мына Әдия, Әдия, Фотидің қолынан ұстап ал. Ақбота, осы жерде тұра тұрыңдар, мен қазір көремін мына жақтан. Ойбай, ай, көрінбеңдер, көрінбеңдер. Қалай іздейді, қай жақта іздейді, не істейді, көрейік та. Шықты, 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 бір нәрсе алып шықты ғой. Іздеп жүр, жоқ. Ай, түш, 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 мына жаққа. Іздеп жүр екеуі. Түш, түш, түш. Әдия, жүр, жүр. Достар, бұлар әлі біраз іздейді. Үйінің ауласын барлығын іздеп жатыр ғой. Енді біз қазір жайлап үйге бара береміз, сырттан түсіреміз. Олар қазір по-любому сыртқа қарай шығады, сондықтан ворота жаққа барып тығылып түсіретін боламыз. Ануарды уже үйге жіберіп жібердім. Қазір Ануар шығып қалса, ұсталып қаласыңдар деп ше. Дала жаман жел болып тұр ғой. Ал кір, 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 ішке кір, ішке кіріңдер. Достар, біз үйге кіріп алдық воротаны жауып. Енді мына жақтан олар шығып іздеу керек қой бері қарай. Мен жайлап воротаны ашып, оларды қарап тұрамын да, осылай түсіріп тұрамын. В общем, олар не істейді, былай қарай өтсе, ары қарай артынша олардың барамыз біз іздеп ше. Олар ана жаққа қарай іздеп кетіп бара жатыр ғой, ар жаққа қарай кетіп бара жатыр іздеп ше. Фотиді іздеп кетіп бара жатыр ана жаққа. Там, тамның артын көріп жатыр ау деймін. Түш, бері қарай келе жатыр. Ақбота, тыныш. Қай жаққа қарай барады? Мынаның дауысын шығармашы. Міне, достар, міне, келе жатыр екеуі. Енді не істейді екен олар? Қай жақта іздейді екен? Ана көршінің үйіне келді ғой Ақбота. Көршінің үйіне келді. Түш, Әдене, тыныш. Әдияны ал, Ақбота, қазір ұсталып қаламыз. Ал Әдияны. Көршінің үйіне келіп, есігін тоқылдатып тұр Ақбота. Ханшайымдардың есігін тоқылдатып тұр. Ақбота мына жақта қарап тұр, тесіктен қарап тұр. Мен мына жақта қарап тұрмын, не істер екен деп. Түш, түш, Фати, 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 сол жерде тұр. Достар, мынау үйінен шықпады ау деймін. Соған қарағанда воротасын ұрып ұрып бәл тұр. Түш, Әдя. Қайқа кетті енді бұлар? Қайда кетті? Магазинге кетті ме екен? Магазинге кетті ма? Қайда кетті екен? Так, достар, мына жақта магазин бар бізде, сол жақта. Мүмкін, сол жақта, сол жаққа кіріп кетті ма деп ойлап, сол жаққа кірді ау деймін олар. Или сұрауға кірді, келді ма деп. Қайтадан бері қарай шықты. Олар біздің үйге кіруі де мүмкін, өйткені Фоти біздің үйде де жүретін да, ойнап келетін ше. Е, бері қарай келе жатыр, біздің үйге келе жатқан жоқ па? Давай, Фотиді тық, Фотиді тық. Қазір сұраса, айтамыз, келген жоқ, білмейміз деп ше. Фотиді тықпай, тықпай, иә, болды, иә, Ақбота, бол, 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 тық, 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 тық. Ал, Әдия, тыныш. Ал, біз жаққа қарай келе жатыр. Ал енді айттым, точно бұл жаққа келеді деп болады. Не болды, Әдия, не болды? Мына Әдия жүр мына жақта өзімен өзі жылап. Ау. Ана Фатиманы көрмедіңіз бе? Фатима? Я таппай жүрміз. А, жоқ, көрмедім. Қай жақта жүрген еді? Ана ана үйдің ана алдында жүргенде, су алып берген, алғанда жоқ болып кетті. Суға жіберген бе еді сені? Я. Сөйтіп жоқ болып кетті ма? Шықсаңдар, жоқ па, не? Жоқ қой. Өлә, кім алып кетті онда? Мас адам и мас алып кетті деп. Білмеймін, біздің үйге келген жоқ ол. Келсе, ол сендермен бірге келеді ғой, бір өзі келмейді ғой біздің үйге. Келсе, сендермен бірге келетін еді ғой ойнауға ше. Ой, қаяққа кетті? Көршілерден сұрадыңдар ма? Я, сұрады, бәрі көршілерден сұрады. Жоқ, Фатиманы көрмедік деді. Ендігі айттық енді. Ана мама үйде жоқ еді, Фатиманы тастап кеткен ғой, қарай тұрыңдаршы деп. А, сендерге қарай тұрыңдар деп кетті ма сонда? Үшеуің ақ па екен үйде? Иә. Ойбой, енді не істейміз? Қаяқта іздедік оларды? Бізге көмектесші. Қаяқ, не істеймін мен көмектесіп? Мә, қаяқта іздейміз енді? Үйде жоқ па? Үйде сендер көрмей тұрып үйге кіріп кеткен шығар. Жоқ, біз бағанадан бері Әдия екеуміз осы жерге видео түсіріп жүрміз ғой мына жерде, Әдия екеуміз ше. Көрген жоқпыз біз. Кірсе, олар білетін едік қой. Енді қаяқты іздедік? Әлихан, Фоти үйге кірмеді ма? Кірген жоқ, иә. Мен білемін ғой, мен есік алда. Үйде Әлихан ғана бар. Мен осы жерде Әдия екеуміз видео түсіріп жүрміз бағанадан бері. Кіретін болса, Біз мен бағана білетін едік қанша қой. үйінде іздедік, папасы айтты, жоқ деді, кірмеді дейді. А, енді қаяқты іздейсіңдер? Мама, біз жан шығаратын болды. Ал. Мама, біз жан шығаратын болды. Жанын шығаратын болды, өлә. Иә. София мен Дарияның жанын шығаратын болды мамасы. Енді не істейміз, қаяқты іздейміз енді? София, кеттік, тез іздейік, әке, мама келіп қалады. Кеттік тез. Иә, іздеп тауып алыңдар. Мамаларың қазір келсе, ұрсады ғой сендерге. Достар, екеуі кетті жүгіріп. Тағы қаяқты іздейді екен, білмеймін. Ары қарай іздеп кетті. Ә, дала жаман суып кетті, иә. Жүр, кет, ішке кірейікші, жүр. Екеуі үйге кіріп, енді лапкилермен осылай ойнап отыр. Төбеге лақтырып, жабысам, жабысам екен, Ақбота. Ал ана жақта София мен Дария болса, іздеп жүр ғой бұларды. Бұлардың жүрістері мінекей, ойнап жүр мына жақта. Мына жабыспайтын сияқты ғой, иә. Мына, по-моему, қаттылау да. Жабыса ма, көрші, қатты лақтырып көрші. Жабыспайды, иә. Дуалға ше, дуалға? Дуалға жабысады. Кән, жабысып көрші дуалға. Ой, күшті жабысып қалады екен, иә. Қанша минут тұрады екен, кән? Мына қара, а, түсейін деп тұр. Дуалға ғана жабысады екен. Абайға жабыстырып көріңдер ме? Абайға жабысады. Ойбай, мә, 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 мә. Ойбай. Жоқ, берші Фотиға. Кәне, кәне, төбеге, мына обойға жабыстырып көріңдерші. Аха, жабысады екен, иә, абай. А, ұзақ тұрмайды екен оған. Кеше осылай жабыстырып қойған едіңдер ғой төбеге, бір күн бойы тұрды ғой солай, Ақбота. Кешегісі азанда тұрсам, төбеде жабысып тұр да, әлі бір күн бойы тұра береді екен дуалға жабыстырса ше. Өлә, ана жақта Дария мен София әлі іздеп жүрген шығар Фотиді. Не істейміз, айтамыз ба, Ақбота? Фоти, айтамыз ба? Күн деген салқын, далада іздеп жүр ғой, қане. Анам, анам дейді. Дарияларды бір барып далаға түсіріп келу керек еді, не істеп жатыр олар деп ше, көріп келу керек еді ма. Біз үйде рахаттанып отырмыз. Сендер үйде рахаттанып отырсыңдар, олар деген іздеп. А, келді Дариялар, жүр, Ақбота, Дариялар келді. Ана біз Кән, мына жаққа тығып қойды. Жүр, жүр, жүр. Не қылды? Денші, біз табылмады, көше бәрін не жаурап қалдық, ана көше бәрі қарадық, жоқ. Енді мама звондапшы, көмектесінші. Мамасына звондайды енді. Ақбота, бері кел. Мамасына не деп айтамыз звондап? Енді айтпасақ болмайды. Маған звондаңызшы мамама дейді ғой. Давай, шығыңдар. Аха, бір, екі, үш, жүгіріп шығыңдар. Кәне, кәне, сендер. Жасайсың да, көшенің бәрін қарап шықтық қой, соны айтам. Бұл сендерге пранк, иә, біздің Ботаның пранкі. Білгенде тастамаймын сені. Бүкіл жерді іздеп шықты бұлар ше, шынымен, мына күн суықта, иә. Ал, достар, осымен Фоти киініп, үйіне қайтатын болды. Қазір бұлардың да мамалары келіп қалады. Қазір мен мамасына звондап, жағдайды ушықтырмай қояйын дедім. Сонымен біз шыға салдық, иә. Ал, достар, осымен біз видеоны осы жерден аяқтаймыз. Сендерге видео қызықты болды деген ойдамыз. Егер видео қызықты болса, каналымызға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше Сау болыңыздар.